Ал Қарағанды қаласының тұрғыны шаһарға жаңа жыл қарсаңында ерекше сый жасау үшін көлігін сатты. Автокөліктерді жөндеумен айналысатын Денис Евтухов достық үйінің алдына биіктігі 4 метр болатын аязатаның мүсінін орнатыпты. Мерекелік кейіпкердің сыртқы қабаты шыны пластиктен, ал ішкі бөлігі темір арқаумен жасалған. Шебер мүсінді гаражда 4 ай бойы жасаған екен. Мы подарили людям радости. Біз қала тұрғындарына, балаларға қуаныш, жаңа жылдық көңіл күй сыйладық. Мүмкін бізге қарап қаланың басқа да тұрғындар шын жүректен қаланың көркеюіне үлес қосып, осындай сыйлықтар жасайды деген ойдамыз.